көрермендер, арнамызға жаңадан қосылған көрермендер болса, орта толсын дейміз. Студиямызға қонағымызға келіп жайғасты, сонымен таныса өтсе қонағымызбен. Иә, біздің студияда бүгін жас кәсіпкер Саят Өндіріс. Студиямызға қош келдіңіз. Сізде балалар футбол мектебінің жетекшісі десек болады. Жаттықтырушысы. Мектептің жалпы аты қалай аталынады? Арманс академиясы. Арманс академия. Саят, жас кәсіпкер деп таныстырып жатырмыз. Бұл академияны өзің аштың, иә? Жеке кәсіп ретінде бастадың. Қалай бастадың? Не түрткі болды? Осыдан бастайықшы әңгімемізді. Жалпы өзім 8 жасымнан, жоқ, 7-8 жасымнан футбол ойнағам. 22 жасыма дейін осы былтырға дейін футбол ойнадым. Профессионально ойнадым. Ордабасыда, Алматыда, Астанада, ЦСКА-да ойнадым. Содан кейін белгілі бір себептерге байланысты футболды қоюға тура келді. Вот сол футболды қойып, осындай балаларды тәрбиелеп, балаларды дайындаймыз деп. Қазіргі таңда жұмысы қалай жүріп жатыр енді? Біл жаңағы футбол ойнап жүріп, бірден кәсіпкерлік саласына кетіп қала салу да оңай емес, иә? Қалай жүріп жатыр ол? Не керек адамға сол кәсіпті дамыту үшін, адамның бойында қандай қасиеттер болу керек? Осы жайлы да айтып отырсаң. Мен жалпы футболды өзім кішкентай тұрмын. Содан кейін бұл маған оңай болды десем болады. Өйткені мен бұны бастадым. Өзім жаттықтырушы болып бастадым. Осыдан бір жыл бұрын біз шілде айында ашылған болатынбыз. Биыл бір жылдығымызды тойладық. Қазір бізде қаламызда 5 филиалымыз бар. Түркістанда филиалымыз, Таразда филиалдарымыз бар. Құдай қаласа Алматыдан, Қызылордадан және Атыраудан уже ашылайын деп жатырмыз. Кішкентайымнан футболда өскеннен кейін барлығын балдарды жақсы түсінемін да мен кішкентайымнан. Вот солықтан маған оңай болды деп ойлаймын бұл кәсіп. Жаныңа жақын сала болды ғой. Енді балдардың қызығушылығы қалай? Мектеп ашылды, балдардың келіп жатқаны. Жалпы спорт деген балалардың қызығушылығы өте жоғары қазір. Қазір қаламыз, еліміз дамып жатыр, қаламызда қазір бос отырған бала жоқ. Қазір әрбір үйдің баласы футболға келмесе де біреуі боксқа, біреуі шахматқа, біреуі ағылшынға, әркім әр нәрсемен айналысады, ол жақсы. Бірақ футбол ол бәрібір номері бірінші спорт түрі болғандықтан, ең қызық, ең популярный спорт түрі болғандықтан футболда бала көп десем болады, бала көп қатысады. Бізден бөлек біздің де басқа футбол академиялары, футбол мектептері бар, барлығында бала жетеді, барлығы дайындалып жатыр. Жас ерекшеліктері қалай балалардың және де қатысуы қанша ақы? Балалар 3 жастан 15 жасқа дейінгі балаларды қабылдаймыз. Айлық ақысы 10 мың теңге, аптасына 3 реттен тренировка өтетін боламыз. Салынан қара, балалардың көбісі футболға қатысқаннан кейін жаңағы жоғарғы дәрежеде клубтарда ойнасақ дейді. Соған байланысты. Кеме болмағаннан кейін сол балдарды сол жоғары клубтың жаттықтырушыларының көздеріне қалай түсіресіңдер, олар қалай ілініп кетеді? Иә, бізде бір біздің мысалы осы частный футбол академияларының бір артықшылығы балаларды айтып отырмын, 3 жастан 4 жастан қабылдайды. Вот біз 4 жастан балалардың талантын байқайтын болсақ, даже 7 жастан 8 жастан балаларды біз бізде сотрудничество, бізде Қайратпен, Астанамен, Ордабасымен біз бірден оларды сол академияларға апара аламыз. Мен өзім жеке көріп тұрған балам болса, тіпті Португалия, Испанияға академияға алып барып, бір апта, екі апта сол жақта сбор өткізіп, баланы мықты деп қалатын болса, алып қала алады. Біз сондай услуга істеп бере аламыз. А қазір бір жылдық тарихтарында болды ма сондай дүние? Иә, бізде бір жылдық тарихымызда, иә, біз Еуропаға бала жіберген жоқпыз, бірақ испанский академия бар футбольный, Испаниядан жаттықтырушылар келіп дайындалатын. Вот сол жерге біз 2 бала жібердік футбольный академияға. Және Ордабасыға 3-4 баламыз Ордабасыға кеткен. Ондайлар бар, иә. Енді осы кезге дейін қанша бала сендерден тәрбие алып жатыр бір жылдың ішінде? Бізде қазір дәл қазіргі сәтте 300-350-ден астам бала тәрбиелеп жатырмыз. Бірақ жаңағыдай келіп қатысып кеткені несі бар, бір 800 мың шақты бала тәрбиелеп қойдық. Осы кезге дейін, енді Саят, өзің жас кәсіпкерсің, жалпы осылай кәсіпті жаңа қорықпай басталып жүруге өзің сияқты жастардың бойында қандай ерекшелік қасиеттер болу керек, қандай мотивация бере аласың жастарға? Жастарда мен ойлаймын, ең біріншіден кішкене білім керек. Білім, ол білім мектептің білімі емес, университеттің білімі емес, жалпы осы кәсіпкерлік жайында, жалпы сол жағынан білім көбірек керек деп ойлаймын. Менен көбінесе сұрап жатады, Саят, сондай-сондай осындай нәрсе істеп жатсың, бір жылда осындай өсіп кеттің де, бізде менде бірдеңе істегім келіп жатыр, неден бастайын деп. Мен ең бірінші айтамын оларға, ең бірінші кітап оқы, ең бірінші ештеңе істемей ақ қой, бірінші кітап оқы, бір екі апта бір екі кітап, үш кітап оқы, одан кейін жайлап өзің ашылады, ары қарай ойлар келе бастайды, содан кейін бастайсың деп. Жалпы негізі ең бірінші адамның ойында ғой барлық нәрсе. Саят, енді жасырын болмаса, жалпы өзің бастап аштың
Мен осы айтып отырмын ғой, бір жыл бұрын. Бір жыл бұрын қанша дедің? 22 дедім. Қазір 23 жастамын, иә. Аха. Енді сайын қара. Қанша қаражатпен аштың? Мысалы, кішке көріп отқан адамдардың бәрі ойлайды. Ашқысы келеді бәрін, иә, идея бар. Қалай болды? Сол процесті айтшы. Мен сол ашатын кезде қаражатым жетпеді, аз болып қалды қаражатым. Мен де өзімде 40 мың теңгем болды. Вот со 40 мың теңгеге кішкене әшін 5 топ алдым, там манишкінен алдым, и то ол жетпей 20 мың теңге мамамнан алған тобым. И то оны да қалай тауып бергенін білемін мен. Сөйтіп 20 мың теңге алып, сол 60 мың теңгемен бастаған. Қазір бірнеше филиалдар бар. Тамаша. Енді жаттықтырушылар кімдер? Мені сол сұрақ қызықтырып отыр. Жаттықтырушылар бізде ең старший жаттықтырушымыз бар, Бекзат деген жігіт. Ол өзі соны оқыған, осы салада жүргеніне 10 жылдан асқан, өзінің тәжірибесі бар. Балалар қанша сол бізде сабақ өтіп тұратын болады тренерлерге, и барлық тренерлеріміз бәрі футбол ойнаған және осы арнайы білімді бітірген жаттықтырушылар ғой. Арнайы талаптан өткен адамдар қабылдайсыңдар ғой, иә? Саят, енді менде мынандай сұрақтарым бар. Олар осы футболға барамыз десе, жасырын емес, әке-шешеміз қарсы болады. Не қыласың сен футболға барып? Ертең футбол саған нан бола ма деп. Әлемдік футболмен салыстырып қарай енді осыдан жаңағы інілерін көрсетіп қояды ғой ютубтан. Мынау Месси, мынау Роналду көргісі келмейді папам. Соны енді өзің не дейсің осы турасында? Мысалы, барғызы келеді, бірақ әке шешесі жібермейтін балдарға, ата-аналарға не дейсің? Өзің айтар уәжің бар ма? Иә, әке шешесі барғысы келетін болса, ата-аналар жібермейтін. Мысалы, ол жерде былай, бала футболға келгеннен ол үлкен нәрсе, ол процент где-то бір 10% деп алсақ болады. 10% ол көтеріліп кетеді. Өйткені мысалы ордабасының өзінде ойнаватқан балалардан әр возрастта 25 ең мықты балаларды алады академиядан. Соның өзінен бір 3-ақ бала, 2-ақ бала үлкен дәрежеде ойнап кетеді. Оңай емес футболды ойнап кету. Ал футболда үлкен ақша табасын ойнап кететін болса. Ал мен айтатын едім, әке-шешелеріне бала футболға барамын деп атса, оны беретін болса бізде. Біз тек қана балаларды футболға үйретіп қана қоймай, біз балаларды дамытамыз жан жақты. Бізде әртүрлі өзіміздің турнирлер бар, үш ай сайын өткізілетін. Вот соған қатысады, бала ашылады, бала конкуренцияға бейім болады жаңа әлем. Бүкіл қазір конкуренция барлық жақта. Ол даже футбол ойнамай ақ қойсын, басқа мамандықта, басқа жаққа кететін болса да, ол конкуренцияға бейім болу керек. Өзінде лидерлік қабілет болу керек, ортаға бейім болу керек, сөйлесе алу керек, даму керек. Вот сол жағынан балаларды дамыта берген дұрыс деп ойлаймын, негізі футболға беріп. Тек қана жаңағы допты қуалап, аяқтың күшін ғана жерде баланы жан жақты жаттықтыруға болатын да сөз айтып отыр. Енді әлемдік деңгейде жалпы Қазақстан футболын саралап жүрсің ғой, көріп жүрсің өзің да. Қазір Европа лигасының іріктеу кезеңі болып жатыр. Қай командаға өзің үміт артып отырсың? Мысалы сені жаттықтырушы ретінде, футболист ретінде көріңді. Қайрат командасына үміт артып отырмын қазір. Және Астанаға, Астана жаңа айтып отырсыздар ғой, футбол Қазақстанда онша дамымай жатыр деп. Бірақ Қазақстан, Астана командасы алдында Лига чемпионатының групповой этапына өтті. Ол оңай емес деп ойлаймын. Ол үлкен біз үшін үлкен жетістік. Біз сойқа үшін жеттік, соны көрдік. Атлетико Мадридпен ойнадық сол жылы мысалы. Сол жылы Атлетикоға шыққан тұғын Лига чемпионовтың. Вот сол командамен групповой этапта Астана неше ойнаған тұғын. Бұл дамыватқан жоқ емес, бұл өте қатты дамыватырмыз деген сөз. Енді біраз уақыт керек ояқта қарағанда. Бірақ кішкене уақыт болса, Қазақстан футболы одан артық дамиды деп ойлаймын мен. Түсінікті. Ал жаңа бір сөзіңде айтып қалдың, Испаниядан тренерлер келіп жаттықтырады дедің, иә? Сол шетелден келгеніміздің жергілікті тренерлердің арасында айырмашылық жер мен көктей ма сонда? Жер мен көктей деп айта алмаймын негізі. Өйткені қазір дамыған заң. Өзің көрдің ғой олардың? Иә, мен өзім сол жақта жаттықтым. Мен бір жыл сол жақта ойнадым. Қандай артықшылығы бар ма? Иә, артықшылығы бар. Оларда менталитет басқа ма, балалары басқа болады ма. Жалпы олар одан кейін ең кішкентай балалады академияларына, сол жақта жатады бала, содан кейін күніндегі тренировка солай дайындалады. Баламен психологически де, моральна да, барлық жағымен жұмыс істейді. Содан кейін оларда артықшылық көп деп ойлаймын, сол жағынан ғана. Ал негізі талантты балалар бізде де болады. Енді біздің тренерлер олардікіндей мықты білімді емес. Бірақ қазір дамығандықтан да технологиясын алып жатыр. Қазір сол Испаниядан келген жаттықтырушылардың қасына қазақ өзіміздің жаттықтырушыларды қосып қойған, иә. Соның бәрін көрсін, білсін, үйренсін деп. Жалпы дамып жатыр ол жағынан. Біз енді кәсіпкерлік темасына тағы да оралсақ, жалпы жаңағы қаншама адамдар жаттықтырып жатқанын, балалардың оқып жатқанын айтып жатырсың, иә? Жастарға мотивация болады.
қозғап жатсың. Енді өзің осындай тағы да футбольный академиялар бізде көп қой, сенен басқа да. Солардың алдындамын деп айта аласың ба? Иә, мен өзімізді қазір айта аламын, өзімізді ең мықты футбольный академиясы Шымкенттегі біз. Бала саны бойынша да, бала саны ол көрсеткіш қой, ата-аналарды бізге сонша балаларды бізге сеніп тапсырып отыр. Вот соған қарап және бізде де частный футбольный клуб болған менде республикалық народный турнирлер болып отырады. Вот солардың бәріне қатысып, постоянно жүлделі орындардан көрінеміз, чемпион болғандарымыз бар. Результат бойынша, бала саны бойынша да өзімізді ең мықты футбольный академияда айта аламын Шымкентте. Тамаша. Енді осы кәсіпті бастамас бұрын жалпы кәсіпкерлік палатасынан қандай да бір курстардан өттің бе? Сосын қандай кітаптарды оқыдың? Айтасың ғой, мүмкін кәсіпкерлік саласына қатысты кітаптар ма? Енді сені көріп отырған жастарға айтар. Мен осы кәсіпті бастар алдында бизнес бастау деген бар ғой. Вот соған сояқтың сабақтарына қатыстым, 2 ай сабақ өттім сол жерден. Ол жерде айталам, дәл қазір де оқып жатырмын. Барлық қазір онлайн дейді ғой, дамып кеткен онлайн телефоннан ақ білім ала бересің, вот солай оқып жатырмын. Жалпы ең мықты инвестиция өзіңе құйған инвестиция дейді ғой. Сол үшін білім алуды, дамуды тоқтатпау керек, бір орында тұрмау. Оқыса, кітап оқып, ары қарай даму керек. Ал кітаптардан айтар едім, ең бірінші Джон Кехоның «Подсознание может все», сосын Брайан Трейсидің «Измени мышление, и ты изменишь свою жизнь» деген кітаптарын. Осы екі кітапты оқуды, осы екі кітап менің өмірімді көп өзгертті деп айта аламын. Сол үшін осы екі кітапты оқуға кеңес беретін едім. Жалпы негізі, бірінші әрекет тұра, әрекет жасайсың, әрекеттен кейін одан нәтиже келеді. Нәтиже береді. Вот сол әрекеттің астында негізі ой тұрады да ше. Вот соны көбінесе ұмытып кетеді адамдар. Содан кейін көп әрекет жасайды да нәтиже ала алмай қалады. Бірақ негізі ең бірінші ойыңды дұрыстап, ойыңды өзгертіп, ойыңды дұрыстайтын болсаң, ол жақсы ой саған жақсы әрекет алып келеді, соответственно результат алып келетін болады. Сол үшін ең бірінші миды өзгерту, ойды өзгерту керек деп ойлаймын. Саят, енді қазір сенің әңгімеңе қарап отқан, тыңдап отқан, көріп отқан көрермендер болса, ойлайды, не деген кедергісіз өтіп кеткен бала деп. Қиыншылықтар болды ма? Сен кедергіні қалай жеңе білдің? Ол міндетті түрде болады ғой дүние. Иә, кедергілер міндетті түрде болады. Кедергі екен деп жаңағыдай депрессияға түсіп қалып, сынып қалуға болмайды, тек қана ары қарай одан тез шығатын жол іздеу керек та ше. Менде де қиыншылықтар болған, бізде істеп жатқан жаңағы арендаға алып ойнатып жатқан поляларымыз жаңағыдай бағасын көтеріп тастап, бізді шығарып жіберіп сондай болған. Ол кезде уже бізде сонша баламыз сол жерде тұратын балаларымыз бар, сол жерде дайын мезетте сол жақтан кетіп қалуымыз керек. Ойбай сондай қиындыққа тап болдым, сөйттім бүйттім деп ұзақ уақыт тұрып қалмай, ол жерден тезірек шығатын жол іздеп басқа қимылдар істеу керек деп ойлаймын. Яғни бір сөзбен айтқан кезде кедергілер тап болған кезде депрессияға кетіп қалмау керек. Кетіп қалмау керек. Тек қана одан шығар жолды іздеп, одан шығар жолды іздеп, басқа жолдарды қарап тезірек қимылдай беру керек деп ойлаймын. Енді жоспарың туралы сұрақ. Академиямен қаласың ба әлде басқа бір ойлар бар ма? Жоқ, менде бізде жаңағы академиямызда Құдай қаласа сентябрьде Алматыда ашылулар, бізде жаңағы бизнес партнерларымызбен уже келісіп қойғанбыз, договорға отырып қойғанбыз. Құдай қаласа сентябрьде сол жақта ашылу, Қызылордамен де жаңа келісімшартқа отырып қойдық. Атыраумен келісімшартқа отырып қойдық, пока осы қалалар. Бізде осы жылға деген осы Армандс академияны қойып жатқан мақсаттарымыз, Құдай қаласа 7-8 қалада уже болуымыз керек жаңа жылға шейін, осы жылдың соңына шейін. Және 10-12-15 филиал отырмыз. Ол филиалдардың ашылуы демек ол жақтан сұраныстың болуы ғой, иә? Иә, иә, иә. Сұраныстың болуына қарай, тамаша, керемет. Енді менде соңғы бір сұрақ болсын, неге Армандс академия, неге Саятс академия емес? Жоқ, Армандс деген, армандар деген сөз, да? Армандар орындалады. Иә, армандар орындалады. Мен өзімнің арманым деп қойылған. Одан кейін мен тағы бір нәрсе айтқым келіп отыр, то что бұл жерде тек қана мен емес, бұның бәрін істеп отқан бізде үлкен команда да. Менің қасымдағы жаңағы серіктестерім, біздің персонал деп айтамын, команда деп айтамын, жұмысшы емес. Солардың арқасында бәріміз жұмылып үлкен нәрсе істегіміз келіп отыр. Қазірдің өзінде бір жылда біз үлкен результат, үлкен нәрсе істедік. Күттіңдер ма осы результатты? Иә, біз осыны бір жыл бұрын, мен өзім бір жыл бұрын осы цель қойылған болатын. Ол мен цельдерді қағазға жазып қоямын, үлкенге біліп қоямын, оған көру үшін, мида қалу үшін. Вот сол жазып қойып, вот солмен келе жатырмыз. Бәрі ойда, біз қазір үлкен нәрсеге жеттік и бұдан да үлкен нәрсе жеткіземіз деп ойлаймын, біздің командамен бірге жұмылып жұмыс жасап.
Керемет. Я құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт аяқталып қалыпты, советпен әңгімелесіп отырмыз. Біз мотивация болып қазір бағдарламаны тастай сап бір академия ашып кеткендей болып отырмыз. Саят, еңбегіңнің жемісін көр. Жаста болсаң да осындай жұмыс болып, мынау Қазақстанның қалаларын қамтып, әлемдік деңгейге спортшыларына дайындап отқан шәкірттерің шықсын. Осындай арманның, Саяттың балдары деген, академияның балдары деген тілек айтқымыз келеді. Олардың ойындарын көрейік, сүйсінейік, бізден де шықсыншы Месси, Роналдолар. Қашанғы жүре береміз, басқа. Саят, рахмет көп-көп. Армандар орындалатын дәлел деген бірден бір кейіпкер болдың. Біз саған үлкен алғысымызды білдіреміз. Шәкірттерің көбейе берсін. Арманс академияның лигасына барыңыздар, академиясына балдарыңызды беріңіздер, қатысыңыздар. Саят сіздерді міндетті түрде күтіп алады. Ал құрметті көрермендер, ардадан алыстамаймыз, жаңа күн саз ақпарат бағдарламасы жалғасады.